Қарағанды қаласында облыстық кішкентай ханзада мен ханшайым отбасылық конкурс өтті. Шара барысында 3-тен 14 жасқа дейінгі балалар ән би орында өлең оқудан сайысқа түсті. Мақсат бүлдіршіндер мен жеткіншектер арасындағы дарындыларды анықтау, оларға дұрыс бағдар беру. Осымен 3-ші жыл қатарынан дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келе жатқан байқауға облыс өңірлерінен 100 қатысушы жиналған. Барлық балабақшалар, шағын орталықтар мен мектептер атсалысқан өнер жарысына 5 жасқа дейінгі 40 бала қатысты. Әрқайсысының өнері өз қырынан ерекше болғандықтан қазылар алқасына жеңімпазды анықтау оңай болған жоқ. Жыл сайын байқаудың ауқымы кеңейіп келеді. Біз балалардың белсенділігі мен өнеріне барынша мән береміз. Бұл отбасылық, барлық ата-аналарға ортақ мереке десе болады. Біздің білім басқармасына, қала тұрғындарына да бұл ортақ үлкен мереке.